тыныш көк аспан, жүрек үнсіз шаршаған. Сонда естідім бір даусын, сүйдім сені деген сыбырын. İsa ömrün giydi biz için, İsa kanın töktü biz için. Kinemde jüri, canımda kurtardı İsa. Beri sağan tiyesili. Qara tunni qamab tur, umid o'ti elsiz janib tur. Qo'lin sozib janimma, sharq siylab tur qutqargan. İsa umrin giydi biz için, İsa g'amnin töktü biz için. Kinemde jüri, canımda kurtardı İsa. Beri sağan tiyesili. Jip-jinichke o'sishib jilab turgan yurek menin deysiz. Tömenimda mungda sir jaralı janım men birge jir. İsa umrin giydi biz için, İsa kanın töktü biz için. Kinemde jüri, canımda kurtardı İsa. Beri sağan tiyesili. Göterilsin madaq tazan, İsa үшін мәңгілік күн, İsa үшін мәңгілік бір күн. Сәлеметсіздер ме біздің сүйікті тыңдаушыларымыз? Арнада әлемнің нұры соңғы ақтың үні каналы. Сіздермен біз Айнұр және Залия. сәлеметсіздер ме біздің құрметті тыңдаушыларымыз. Бүгінгі біздің эфиріміз сіздерге игілік пен шабыт сыйласын. Айнұр, қалың қалай? Көңіл күйім өте керемет. Жаңа жылды отбасыммен қарсы алып, жақсы демалып қайттым. Өзіңде қалың қалай, не жаңалық? Құдайға шүкір, рахмет Айнұр. Кеше сол бір видео жазып едім. Видеосында әнін де жасанды интеллект арқылы жасағанмын ғой. Енді жасанды интеллект арқылы көп нәрсе жасауға болатын көзім жетіп отыр. Я, бұрында ақш сол туралы кинолар түсірген еді ғой, сол кезде қой бұндай қайдан болады деуші едік. Енді қазір көріп отырмыз, олардың ойларында бұл жоспар әлде қашан болған екен. Қазір тіпті жасанды интеллектпен кинода шығаруға болады, әнді де жазуға болады. Актерлардың керегі де болмай кететін шығар енді. Бұның ақыры қандай болатыны өзіме де қызық. Қазір тіпті қай видео шынайы түсірілген, қай видео жасанды интеллектпен жасалғанында айыру қиын болып жатыр. Бірақ адамдар не ойлап тапса да Құдай сияқты жарата алмайды ғой бәрібір. Дәл солай. Достар, осы каналда біз Құдайдың сөзін талқылаймыз, куәліктер жазамыз. Егер сұрақтарыңыз болса, осы видеоның астына жазып қойыңыздар. Біз жауап беруге әрқашанда дайынбыз. Айнұр, енді сыйынып жібересің бе? Сыйынайық. Жаратушы иеміз, өзіңе мыңда бір алғыс, бүгінгі күніңе, жарығыңа, өзіңнің нұрыңа, өзіңнің біз үшін жасаған құрбандығыңа үлкен алғысымыз шексіз. Қазір де осы сәтте сен бізбен бірге бол, тыңдаушыларымызбен бірге бол, тыңдаушыларымызға өзіңнің шындығыңды жеткізе көр, бізді де өз киелі рухымен басқара көр. Аминь. Аминь.
Бүгінгі біздің тақырыбымыз жаратылыс жайлы болады. Бұл жайлы киелі кітаптың ең алғашқы кітабы, яғни жаратылыстың басталуында баяндалған. Сол кітаптың біз бүгін бірінші тарауын талқылайтын боламыз. Яғни көк пен жер қалай жаратылды, оны кім жаратты, адамды кім жаратты деген сұрақтарды бүгін талқылайтын боламыз. Залия, сен 6000 жыл бұрын өткен заманға аттануға дайынсың ба? Шыдамсыздықпен оны күтіп отырмын. Мен көлігімді оталдырып қойдым. Қане, кеттік, отыр онда. Әуел баста Құдай аспан мен жерді жаратты. Жер көріксіз, бос еді. Тұңғиықтың үстін түнек қаптап тұрды. Құдайдың рухы су бетінде қалықтап жүрді. Құдай жарық болсын деді. Жарық пайда болды. Құдай жарықтың жақсы екенін көріп, жарықты түнектен бөліп алды. Құдай жарықты күн, ал түнекті түн деп атады. Кеш батып таң атты. Бұл бірінші күн еді. Құдай су ортасында кеңістік болып, ол суды судан бөліп тұрсын деді. Сөйтіп, Құдай кеңістікті жаратып, оның астындағы суды үстіндегі судан бөліп тастады. Осылай болды да. Құдай кеңістікті аспан деп атады. Кеш батып таң атты. Бұл екінші күн еді. Құдай аспан астындағы су бір жерге жиналып, құрлық пайда болсын деді. Осылай болды да. Құдай құрлықты жер, ал жиналған суларды теңіздер деп атады. Ол осының жақсы екенін көрді. Сосын Құдай жер өсімдікті, түрлеріне қарай тұқым шашатын шөпті және тұқымына сай дәнегі бар жеміс беретін ағашты өсіріп шығарсын деді. Осылай болды да. Сонда жер өсімдікті, түрлеріне қарай тұқым шашатын шөпті және тұқымына сай дәнегі бар жеміс беретін ағашты өсіріп шығарды. Құдай осылардың жақсы екенін көрді. Кеш батып таң атты. Бұл үшінші күн еді. Сосын Құдай аспан кеңістігінде күнді түннен, маусымдарды, күндер мен жылдарды ажырататын белгі ретінде шырақтар пайда болсын. Олар аспан кеңістігінде жер бетіне жарығын түсіріп тұратын шырақтар болсын деді. Солай болды да. Осылайша Құдай күндізді басқару үшін үлкенірек шырақты, түнді басқару үшін кішірек шырақты, екі үлкен шырақты және жұлдыздарды жаратты. Құдай оларды жерге жарық түсіріп, күндіз бен түнді басқарып, жарықты түнектен ажырату үшін аспан кеңістігіне орналастырды. Құдай осының жақсы екенін көрді. Кеш батып таң атты. Бұл төртінші күн еді. Сосын Құдай су бауырымен жорғалаушыларды, тіршілік иелерін шығарсын. Құстар жер үстіндегі аспан кеңістігінде ұшсын деді. Құдай судан үлкен балықтарды және бауырымен жорғалайтын жануарлардың тұқымдарына сай барлық түрін, сондай-ақ әртүрлі қанатты құстарды тұқымдарына сай жаратты. Ол осының жақсы екенін көрді. Құдай оларға өсіп-өніп көбейіңдер, теңіздегі суларды толтырыңдар, құстар да жер бетінде көбейсін деп батасын берді. Кеш батып таң атты. Бұл бесінші күн еді. Сосын Құдай жер тұқымына қарай тіршілік иелерін, малдарды, бауырымен жорғалаушыларды және аңдарды түр-түрмен шығарсын деді. Солай болды да. Осылай Құдай жер бетіндегі аңдарды, малдарды және жердегі барлық бауырымен жорғалаушыларды тұқымына қарай жаратты. Құдай осылардың жақсы екенін көрді. Сосын Құдай біздің бейнемізге әрі бізге ұқсас етіп адамды жаратайық. Олар теңіздегі балықтарға, аспандағы құстарға, малдарға, бүкіл жер бетіне және бауырымен жорғалаушылардың барлығына билік жүргізсін деді. Осылай Құдай адамды өз бейнесіне бойынша, Құдайдың бейнесі бойынша жаратты. Еркек пен әйелді жаратты. Содан кейін Құдай оларды баталап, өсіп-өніп көбейіңдер, жер бетін толтырыңдар, оны иемденіңдер. Теңіздегі балықтарға, аспандағы құстарға және жер бетіндегі жорғалаған барлық жануарларға билік жүргізіңдер деді. Құдай тағы да былай деді: міне, мен сендерге жер бетіндегі тұқым себетін әртүрлі шөптерді және әртүрлі жеміс беретін ағаштарды бердім. Бұлар сендерге азық болады. Ал жер бетіндегі барлық тіршілік иелеріне, аңдарға, аспандағы құстарға және бауырмен жорғалаушыларға барлық өсімдіктерді азық қылуға бердім. Осылай болды да. Сосын Құдай өзі жаратқандарының бәріне қарап, өте жақсы екенін көрді.
кеш батып таң атты. Бұл 6-шы күн еді. Бұл өте керемет жаратылыс болды, иә. Онда біз Құдай көк пен жерді және ондағының бәрін жаратқанын оқып отырмыз. Әйтпесе көптеген теориялар бар ғой, жаңағы үлкен жарылыс немесе Дарвин эволюциясы деген мектепте оқығанымыздай. Тіпті атеисттер де бар, иә, бұл өмірде Құдай жоқ деп санайды. Сонда барлық тіршілік қайдан пайда болды деп ойлайды екен. Бұлардың бәрін жаратуға үлкен даналық, күш керек қой. Тек Құдай сондай даналық пен күшке ие деп ойлаймын. Иә, мен де сондай ойдамын. Және жаратылыста 3 тұлға қатысқан. Ең біріншісі Құдай әкенің өзі, екінші тұлға киелі рух, өйткені 2-ші аятта жазылған Құдайдың рухы су бетінде қалықтап жүрді делінген, ал 3-ші тұлға бұл сөз. Өйткені Құдай 3-ші аятта айтты ғой, жарық болсын деді. Оны қалай айтты? Сөзді қолданып айтты, иә. Сондықтан да Құдай сөз арқылы жаратқан барлығын. Ал сөз деген ол кім? Айнұр, соны айта кетсең. Ол үшін Жохан жазған ізгі хабардың 1-ші тарауының 1-ші аятын ашып оқысақ болады. Әуел баста сөз болды, сөз Құдайда болды, сөз Құдай еді. Бұл жерде біз сөздің бөлек тұлға екен және Құдайдың бөлек тұлға болып айырылып жазылған оқып отырмыз. Ол алғашынан бастап болған және сөз Құдай екенін көріп тұрмыз. Ал 14-ші аятта былай деп жазылған: сөз адамға айналып, рақымдылық пен шындыққа толы арамызда өмір сүрді. Сонда біз әкенің жалғыз ұлының даңқын көрдік делінген. Әкенің жалғыз ұлы деп рухани түрде айтылған әрине. Әкенің рухани жалғыз ұлы бұл Иса Мәсіх. Және Аян кітабында 19-ші тараудың 13-ші аятында Исаның шәкірті Жоханға аян түседі. Сол аянды көрген кезде Жохан былай деп жазады: ол қанға боялған киім киген. Оның есімі Құдай сөзі. Кімнің киімі қанға боялған? Кім біз үшін қан төгіп құрбан болған? Әрине ол Иса. Исаның есімі Құдай сөзі. Сондықтан да жаратылыста қатысқан 3-ші тұлға Құдайдың сөзі, ол Иса болып табылады. Құранда да 3-ші сүре 45-ші аятта былай деп жазылған: Ай Мариям, расында Алла сені өз тарапынан бір сөзбен қуантады. Оның аты Мәсіх Иса Мариямұлы делінген. Яғни Құранның өзінде де сөз деген ол Мәсіх Иса екенін айтылған. Жаңа өсиеттің қауыстықтарға кітабында 1-ші тарауда 16-17 аяттарда былай делінген: өйткені көктегі мен жердегі, көрінетін мен көрінбейтін тақтар, үстемдік, басшылық, биліктердің бәрі Мәсіх арқылы жаратылған. Барлығы онымен және ол үшін жаратылған. Ол барлығынан бұрын бар болатын, барлығы ол арқылы тұр делінген. Біз бұл жерден Құдай бәрін Иса Мәсіх арқылы жаратқанын көріп тұрмыз, және барлығы Иса арқылы тұрғанын көріп тұрмыз. Және Иса барлығынан да бұрын бар болған. Мысалы, жер планетасы ауада тұр ғой, ол ештеңеге ілініп тұрған жоқ. Яғни бұрын біз суреттер көретін едік, 3 кит оны ұстап тұрғанда бір қате суреттер. Жер планетасы ауада тұрса да ол құлап кетпейді. Оны кім ұстап тұр? Ол аяттар бойынша Исаның күші арқылы ұсталып тұр, және осы аяттарда біз көріп тұрмыз, Иса әлем жаратылмай тұрып, ешкімде болмай тұрып, ол бұрыннан бері бар болған екен. Иә, және біз еврейлерге жазылған хатта да көре аламыз. 1-ші тараудың 1-2 аятында былай дейді: әкелерімізге пайғамбарлар арқылы бірнеше рет әртүрлі тәсілмен сөйлеген Құдай осы соңғы күндері бізге ұлы арқылы сөйлейді. Құдай оны бәрінің мұрагері етіп қойды, әрі дүниені сол арқылы жаратты. Тыңдаушыларымызға айта кетсек, киелі кітаптың 2023 жылғы аудармасын оқып отырмыз. Осында оқығанымыздай жаратылыста Исаның қатысқанын көріп отырмыз. Демек, Иса жаратқан болса, Иса ол кім болады? Жаратушы. Иә, өте қызық. Көбісі Исаны жай ғана пайғамбар деп ойлайды. Осы өмірде сүрген жай ғана Құдайдың адамы деп санайды, иә. Әрине, адамзатқа қазіргі біздің айтып отырғанымыз, оқып отырғанымыз бір ақылға қонбайтын дүние сияқты көрінеді, иә. Себебі Құдайдың санасы ол біздікінен өте биік қой. Біз оны қанша түсінгіміз келсе де, ойымыз
жетпейді оны Құдайдың өзі ашпағанша. Иә, Иса жер жаратылмай тұрып ақ әкемен бір болған және Исаның даңқы болған көкте. Ол Құдай әкеге сыйынғанда былай деп айтқан, оны біз Луканың 17 тарауының 5 аятында оқимыз. Ол не деп сыйынады? Әке, енді мені әлем жаратылмастан бұрын өзіңмен болғанымдағы даңққа бөлей көр. Әлем жаратылмай тұрып, Иса даңқта болған, яғни бұл Исаның жай ғана пайғамбар немесе жай ғана адам емес екенін көрсетеді. Және де даңққа кім лайық? Біз білеміз, иә, даңққа лайық тек қана Құдай, ал Иса айтып тұр, менде бұрын даңқ болған деп. Сондықтан да бұл жерден Исаның Құдай екенін көре аламыз. Ол Құдай бола тұра адамның келбетін алып жерге түскен. Иә, солай Құдай Иса арқылы бірінші күні күн мен түнді жаратты. Бастапқыда енді жер келбетсіз, пішінсіз, сондай тұңғиыққа толы болды ғой. Құдай жарық болсын деді, жарық пайда болды. Құдай жарықты түнектен бөліп, жарықты күн деп те атады, ал түнекті түн деп атады. Иә, екінші күні Құдай кеңістікті жаратып, оның астындағы суды үстіндегі судан бөліп, кеңістікті аспан деп атады. Үшінші күні не болды, Айнұр? Аспан астындағы суды бір жерге жинап, құрлықты жаратты және оны жер деп, ал жиналған суды теңіздер деп атады. Кейін өсімдікті, тұқым шашатын шөпті және тұқымына сай дәнегі бар жеміс беретін ағашты жаратты. Ал төртінші күні күндізді басқаратын үлкенірек шырақты, яғни күнді және түнді басқаратын кішірек шырақты айды, сонымен қатар жұлдыздарды жаратты. Ал бесінші күні Құдай нені жаратты? Салия, айтып жіберсең. Құдай бесінші күні балықтарды, бауырымен жорғалаушы жануарларды, құстарды жаратып, оларды жарылқады. Иә, керемет. Ал алтыншы күні Құдай аңдарды, малдарды жаратты. Кейін адамды жаратқан. Құдай адамды жаратқан кезде оны ерекше, басқа тіршілік иелерден өзгеше қылып жаратты. Біріншіден Құдай адамды өзіне ұқсас етіп, және өзінің бейнесіне етіп жаратты. Яғни Айнұр, ойлап қараш, біз Құдайға ұқсаймыз. Иә. Және басқа жаратылыстарға қарағанда Құдай адамға сана сезім, ақыл ой берді, және таңдау еркіндігін берді. Иә, және бұл жерде көріп тұрмыз 26 аятта көпше түрде тұр, иә. Құдай біздің бейнемізге, әрі бізге деп көпше түрде қолданып тұр, яғни ол тағы да жаратылыста Құдай әкенің жанында рух және Иса болғанын көрсетіп тұр. Жаратылыстың басталуы бірінші тараудың бірінші аятын ежелгі еврей тілінде немесе иврит тілінде оқитын болсақ, бұл жерде Берешит бара Элохим деп жазылған. Элохим ол жерде көпше түрде қолданып айтылған. Ал егер Элохимді қазақшаға аударатын болсақ, ол Құдай дегенді білдіреді. Қазақша версиясында біз көріп тұрмыз жекеше түрде қолданып тұрған Құдай деп, ал түп нұсқада көпше түрде қолданып тұр Элохим деген. Сондықтан да осы жаратылыс кезінде Құдайдың жалғыз жаратпағанын көре аламыз. Үш тұлға, бірақ бір Құдай. Үш Құдай емес, көбі ойлайтындай, мысалы, бір Құдайдың ішінде үш тұлға, иә, бұл ақылға сыймайды, бірақ Құдай солай айтып тұр өз сөзінде. Кейін Құдай еркек пен әйелді жарылқап, көбейіңдер, жануарларға билік жүргізіңдер деп, адамдардың қол астына барлық жануарларды қойып қойды. Енді Айнұр, бізге Құдай қандай азық берді, соны айтып жіберсең? Иә, бізге тұқым себетін шөптерді, алуан түрлі жеміс беретін ағаштарды деп анық жазылған. Ал жануарларға да қызық, оларға да өсімдік берген екен. Сонда алғашында адамдар ет жемеген, жануарлар бір-бірін жемеген, жыртқыштар болмаған, иә? Өйткені ол кезде өлім болмаған. Сөйтіп Құдай жаратып болғанда бәріне қарап өте жақсы деді. Өйткені бәрі үйлесімде, керемет тыныштықта, ауызбіршілікте өмір сүрген. Және күн таң атқаннан емес, күн батқанда кеште басталады. Ол қызық, иә? Бізде мысалы күн таң атқанда күн басталды дейміз ғой. Бірақ осы киелі кітап бойынша күн
күн батқанда басталады екен, және Құдай кеш батып таң атты, бірінші күн, екінші күн дейді. Яғни бір күн кештен бастап келесі күн батқанға дейін созылады екен. Құдай кереметті және әдемілікті жақсы көретін көріп отырмыз осы оққаннан. Ол әрине жаратушы ғой, оның ең жақсы көретін жұмысы жарату. Иә, Айнұр? Иә. Құдай сосын бір қызығы барлық жұмысты бір күнге үйіп тастамайды, иә. Рет-ретімен орындайды. Бірінші күн мен түнді, екінші күні аспан, солай сияқты бәрін ретімен орында қылып жаратқан. Кейбірде мен осы қыбырлаған кішкентай құмырсқаларға немесе шіркейлерге көзім жүгіртіп қарасам, ойлап қоямын, Құдайдың да жаратпайтыны жоқ, неше түрсін жаратып қойған деп. Иә, Құдай енді ұлы жаратушы ғой, ұлы жаратушы ие ол. Оның жаратылысы бір керемет, тіпті мен өзім сол заманға түсіп кеткім келеді, сол заманда отырғым келеді. Мен де иә, барғым келіп кетті сол заманға. Ол заман келеді, Айнұр, қайтып, өлім болмайтын, соғыс, зұлымдық, азап болмайтын, барлық жануарлар мен адамдар қайтып үйлесімде, ауызбіршілікте өмір сүретін заман келеді. Ол Иса екінші рет келген кезде бәрін жаңаша құрады. Иә, Иса тезірек келсе екен. Келеді ғой. Ал Залия, енді сыйынып жіберейік, сонымен аяқтайық. Біздің сүйікті жаратушы иеміз осы келесі кітапта талқылау мүмкіндігіне саған алғысымыз шексіз. Сенің осы оққаннан ұлы жаратушы Құдай екеніңді және де бәрін әдемі, керемет қылып жаратқаныңды көрдік және біз үшін жараттың. Сол үшін Құдайым, мыңда бір рахмет, және де біздің тыңдаушыларымызға да, бізге де әрқашанда осы сенің жолыңмен жүруге көмектесші, сенің патшалығыңа жеткізуге көмектесші, сенің шындығың ашылып, көптеген адамдар сенің қандай екеніңді біліп танысыншы. Иса Масихтың атымен, аумин. Амин. Солай біздің сүйікті тыңдаушыларымыз, осылайша бүгінгі біздің талқылауымыз аяқталды. Біз Құдайдың жер мен көкті және әрбір тіршілік иелерін жаратқан үйрендік. Ол кезде әлі күнә болмаған, өлім де, қайғы қасірет те болмаған. Бәрі керемет үйлесімде тату тәтті өмір сүрді. Құрметті тыңдаушыларымыз, егер сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазуларыңызға болады. Соларға жауап беруге қуанышты боламыз. Сүйікті тыңдаушыларымыз, бұл әлемнің нұры соңғы уақыттың үні каналы болды. Егер сізге келесі кітапты талқылау ұнаған болса, осы каналға жазылып қойыңыз, лайк басыңыз және достарыңызбен сілтемемен бөлісіңіз. Телеграмда келесі кітап талқылау курстары бар, соған да қосылсаңыз болады. Келесі кездескенше достар. Сау саламатта болыңыздар. Жүректеріңізге тыныштық, ойларыңызға нұр тілейміз. Айнұр, Иә. сен праваны қашан алып үлгердің? Жоқ, мен права алмадым әлі.